Ассалаумағалейкім, ардақты ағайын, қадірменді көрермен, Қазақстан ұлттық арнасы мен Қазспорт телеарнасында көкпардан ақбидай ауыл спорт ойындары. Микрофон алдында Нұрсұлтан Құдайбергенұлы. Қадірменді көрермен, бүгін сіздер осы бәсекенің соңғы кездесуін, яғни финалдық бәсекені тамашалайтын боласыздар. Алдарыңызда құлагер көкпар командасы мен әулиеата құрама командасы өз өнерлерін ортаға салатын болады. Оныс Қазақстан көкпар командасының құрамына дай: Темірхан Айтбаев, Бақтыбай Шырынқұлов, Тілла Сүлейменов, Ералы Тойшиев, Рауан Жәрменов, Нұржігіт Мырзабаев, Еркебай Омарбек, Шынболат Айдуғанов, Асланбек Сайдолла, Әбдіқалық Қиянтаев, Әлібек Ерсайын, Абылайхан Нышанбек. Команда жетекшісі Еркеғали Мырзабаев, команда жаттықтырушысы Жаныс Саев. Ал әулиеата көкпар командасы мына топты өнер көрсететін болады: Нұрдәулет Момынов, Атамекен Рүстемов, Манарбек Дүйсенбиев, Ғалымжан Ақылов, Жұлдызхан Тайырбеков, Құлажан Тоғайбаев, Әбуғали Әбжапаров, Жаслан Мұратов, Ерлан Жұмасаев, Датқа Момынов, Бағлан Шырымбаев, Мұсабай Сәрсебаев. Команда жетекшісі Үмбет Күшікбаев, команда жаттықтырушысы Мұхаммед Әлі Құралов. Барлығыңызға белгілі, Қосбірдей команданың шабандоздары елімізге танымал, сонымен қатар мынау өткен жылы өткен халықаралық деңгейде ұйымдастырылған көкпардан Ашық Азия чемпионатында ел намысын қорғаған жігіттер Қосбірдей команданың тобында өнер көрсетеді. Бұл, яғни, азулы Қосбірдей команда өте жарысқа тартысты, жақсы дайындалып келген. Ал бүгінгі ойынның төрешісі, яғни финалдық бәсекенің төрешісі Қуанышбек Құрамаев, қапталдағы төрешілер Сидулла Жәлелев, Ерлан Үсіпов, Зиябек Жеткеров. Таныс болдыңыздар, енді Қосбірдей команданың өкілдері қазір жарысқа дайын болса, ортадағы бәсекені орталық шемберге сол тура сол жерден бастайды. Мына кіші шемберге серке тасталынады, шабандоздарға 1 минут уақыт беріледі. 1 минуттың ішінде кіші шемберден шабандоздар серкені көтеріп алып кетуі тиіс. Қазір көз алдарыңызда әулиеата көкпар командасының жігіттерін көріп отырсыздар. Нұрдәулет Момынов бастаған. Сонымен қатар мына алдарыңызда қазір оңтүстіктің құлагер көкпар командасы. Негізінен қазір құлагер көкпар командасында көбіне жас шабандоздар өнер көрсетуде. Оны ішінде атап өтуіміз керек. Мынау Шынболат Айтуғанов пен Абылайхан Нышанбек 1994 жылы дүниеге келген шабандоздар. Бұлар жас шабандоздар, әлі осы бұны қатты қатаймаса да ересектер арасында үлкен бәсекелерде облыс намысын қорғап өздерінің мықты екендіктерін танытып жүр. Енді ойын көрсететін болады, қандай дәрежеде өрбейтіндігін кездесудің. Қазір мінекей төрешінің сықырығы, кіші шемберге жатқан серкені қазір шабандоздар 1 минутта көтеріп алып кетуі тиіс. Қай команданың жігіттері бірінші болып ұмтылар екен? Енді өткен жылғы бәсекеде 7 дүркін ел чемпионы атанып үлгерген әулиеталықтар бұл бәсекеде намысты қолды бермеуі тиіс, себебі қарсыластарының барлық дайындығын, іс-қимылын жақсы білетіндігін жақсы көріп отырсыздар. Әдегенмен Бағлан Шырымбаев қазір серкеге жармасып, Еркебай Омарбектің тақымындағы серкені жұлып алуға әрекет етіп жатқан сәтін көріп отырсыздар. Қос жағынан, қос қапталдан қысқан сәтінде анық байқауға болады. Жоқ, әлде болса серке құлагер көкпар командасының шабандозының тақымында. Бағлан Шырымбаев мінекей серкеге жабысқан бойы әлі ажырайтын түрі жоқ, толығымен тақымына басып алуға әрекет етіп жатыр. Жоқ, серке қазір жерге түсіп қалды. Жұлдызхан Тайырбековті көріп отырмыз қазір серкеге ұмтылған. Оныс Қазақстан көкпар командасы шабандозы іліп ала алмады, тақымына баса алмады. Қайта мінекей Бақтыбай Шырынқұлов ұмтылған болатын. Қазір мінекей Бағлан Шырымбаевтың да мол мүмкіндігі болды, бірақ тақымына басып үлгере алмай қалды. Енді тамаша, қайта оңтүстіктің шабандоздары серкен тақымына басып алған еді. Бағлан Шырымбаев қазір қазанбас атты тұлпарымен атойлатқан бойы серкені тақымынан жұлып алып, командалық әріптесіне серкені көтерткізіп жіберді. Қазір Манарбек Дүйсенбиевті көріп отырсыздар. Манарбек Дүйсенбиев қазір жеке дара қазандыққа беттей шауып келе жатқандығын көріп отырсыздар. Қандай жылдамдық! Тамаша, Манарбектің алдына өңгеріп алған серкесін қарсылас команданың шабандозы жұлып алды, бірақ нәтижесіз. Қазір ортада жекпе-жек сайысы ұйымдастырылады. Шабандоздарға 2 минут уақыт беріледі. 2 минуттың ішінде
өздерінің өнерлерін тамаша көрсете білуі тиіс. Ералы мен Жылдызхан арасындағы тартысты көріп отырсыздар. Жылдызхан қарагер арғымақ тақымдаған, ал Ералы той шиіп болса, таныс болыңыздар. Мынау астындағы арғымағы негізі Ташкенбай деп атайды. Көбіне жирен, дәу жирен күрең тұлпардың мықтылығын көріп отырсыздар. Бірақ Жылдызхан тасындағы қарагер арғымақтың дайындығы өте жоғары. Жылдызхан Тайырбеков негізінде осы оңтүстік Қазақстан облысы Түлкібас ауданында дүниеге келген шабандоз. 1975 жылы, ал Ералы той шиіп болса 1980 жылы туған Сайрам ауданы Ақтас ауылының тумасы. Қазір мінекей кімді Жылдызхан Тайырбековті байқап отырсаңыздар, Серкеге еш жақындатар түрі жоқ. Серкені бірінші болып көтеріп алмақ. Бірақ енді қарсыласта Жылдызхан Серкені бірінші көтеріп алуын күтіп тұрған сияқты. Себебі өзі жерге еңкейгені сәл бір қиындық тудырып жатқан сияқты. Десе де мінекей Жылдызхан қазір бірінші болып Серкені тақымына басты. Қарсылас үлгере алмай қалған сәтінде көрдіңіздер, тактикасын дұрыс орындай алмай қалды. Қазір енді қорғаушылар осы сәтте мықты болса, Жылдызханды ойын алаң сыртына қыстырып шығарып жібереді. Тура солай болды. Қазір қайта ортада жекпе-жек сайысы. Енді көкпардың ережесі күн өткен сайын ширақталып әдемі болса, бәсеке тартысты өту үшін солған соған сай жасалынғандығын өздеріңізде байқап көріп отырсыздар. Қызықты өту үшін мінекей қазір қайта ортада жекпе-жек. Әбдіқалық Қиянтаев шығыпты бұл жолы. Жылдызхан өзінің қарагер арғымағымен, бұрындары барлығыңызға белгілі, Жылдызхан Тайырбеков алғаш осы әулеті көкпар командасының қатарына қосылған уақытта лазер атты арғымақты атойлатып талай бәсекелер топ бастаған. Оның куәсі ретінде мынау 2009 жылы өткен Жамбыл жерінде өткен үлкен байрақты бәсекеде лазердің бір сауын кескендей тамаша осы жекпе-жек сайысында мықтылығын танытқан осы Жылдызхан болатын. Сонымен қатар Жылдызхан Тайырбековтің де әкесін жақсы білесіздер. 77 жасқа келген Жылбұқар Тайырбеков әлі күнге дейін Серкені тақымына тамаша баса біледі. Бұл да мықтылық. Атадан балаға мирас болған өнерді тек қана Жылдызхан емес, отбасымен бірге насихаттап жүргендігін айта кетуіміз керек. Қазіргі күні осы Жылбұқар ақсақалдың ұлдары тамаша осы тек қана мынау оңтүстікке емес, Жамбыл облыстарына емес, елімізге, сонымен қатар мынау көршілес Қырғыз, Өзбекстан мемлекеттеріне таныс шабандоздар. Бұл әрине біздің жігіттердің мықтылығын танытса керек. Енді Жылдызханның сол тақымы өте мықты, қарулы, тамаша тақымы тастай. Сол жағына Жылдызхан басты деген сөз ол мықты. Ешкім оның тақымынан жұлалмайтын жағдайға жетеді. Керек десеңіз, сол тағымына басқан кезінде Жылдызхан қалай қазандыққа өзін барып қалғанын да байқамай қалады. Мінекей қазір қазандыққа жақындаған сәті. 3-1 әулие ата көкпар командасының шабандоздары тура қазандықтың түбінде. Қорғанысының мықтылығы қазір қорғаушы келіп тура ортаны жарған сәтін көрдіңіздер. Серке мінекей қазандыққа тура түсуге сәл ғана уақыт қалды, бірақ оңтүстіктің жігіттері салдырмады. Қорғанысының мықтылығы ғой. Бұл қорғанысының мықтылығы. Жан жақтан қыспақ қалған шабандоздар Жылдызхан Тайырбековке Серкені қазандықтың тура ортасына түсіруге мүмкіндік бермеді. Қазір осы жерде енді жекпе-жек сайысына қатысатын шабандоздар алмасуы мүмкін. Тура мінекей қазір алмасты. Өздеріңіз куә болғандай Нұрдәулет Момынов ракетамен шығыпты. Әбдіқалық Қиянтаев, Нұрдәулет қандай әдіс жасар екен? Мынау ракета негізі көбіне шабуылшы қызметінде өте тамаша өнерімен көзге түсуші еді. Жекпе-жекке де өзінің жаман дайындықпен, жақсы дайындықпен келгендігін анық байқатып отыр. Байқап қарасаңыздар, Серкені қарсыласына көтерткізбей жатқанда сәттерін байқадыңыздар. Мінекей қазір ойын алаң сыртына мына үлкен шеңберден ығыстырып шығарып жіберіп жатыр. Нұрдәулет Момынов мінекей Серкені тақымына басуға әрекет еткен сәтті басты, толығымен басты. Енді қазір шабуылға шығатын болады. Ракета. Бұл енді өте танымал арғымақтардың бірі. Командалық әріптесіне қазір Серкені көтерткізіп жіберген сәтін көрдіңіздер. Ерлан Жұмасаевтың тақымында. Ерлан Жұмасаев бұл шабандоз 1979 жылы дүниеге келген Байзақ ауданы Аққия ауылының тумасы. Қазір
сыртында қарқынын көріп отырыстар, арман қара астындағы қарагер ағымақ қазандыққа жақындаған сәті қандай мол мүмкіндік әттеген ай. Тамаша. Енді мынау Ерлан Жұмасаев көбіне осындай қиын сәттерде серкені қалың додан жұлып алып шығатын шабандоздың бірі. Бұл енді қандай әдісті дұрыс жасамады екен? Мына жерді байқап қарасаңыздар, серкені қазандыққа лақтыруына толық мүмкіндігі болған болатын. Қазір ортада қайта жекпе-жек сайысы. Темірхан Айтбаев пен Бағлан Шырымбаев та мына оңтүстік Қазақстан облысы Түлкібас ауданында дүниеге келген, 1982 жылы дүниеге келген шабандоз, өте тәжірибелі, қарулы, құрыш қолды, тақымы тастай талай бәсекелерді топ бастаған азамат. Өткен жылы Көкпардан Ашық Азия чемпионатында осы Бағлан Шырымбаевтың үздік өнерін барлығымыз тамашалаған болатынбыз. Енді бұл шабандоз мынау жерден серкені аттың қарқынымен қатты келіп көтеретін бір өте сондай бір тамаша өнері бар шабандоз. Астындағы қазанбас өзіне сай егесін жақсы тактикаларын меңгерген. Осындай қазір байқап қарасаңыздар, түрлі қиын сәттерде қалың додадан жұлып алып шығып егесінің серкені қазандыққа дөп түсіруіне тамаша әдісті жасай біледі. Тамаша есеп ашылды. Әулета Көкпар командасының шабандозы Бағлан Шырымбаев есепті ашты. 1982 жылы туған, тұлпары қазанбас, оңтүстік Қазақстан облысы Түлкібас ауданы тумасы. Тамаша ойынның 10-ші минутында есепті ашты Бағлан Шырымбаев. Байқап қарасаңыздар, астындағы арғымақтында жақсы дайындықпен келгендігін анық байқауға болады. Мына қазандыққа келген бойы лік тоқтай қалып, егесін серкені лақтыруына мүмкіндік жасай білді. Серке қазір кіші шеңберге тасталынады. Ережеге сәйкес есеп ашылғаннан кейін кіші шеңберден бәсеке басталады. Бүгін қадірменді көрермен финал, Ақбидай ауыл спорт ойындарының жеңімпазы анықталатын күн. Сол себепті тартысты бәсекені жіберіп алмаңыздар. Мінекей қазір тартыстың қыза түскен сәті, кіші шеңбердің үстінде енді еліміздің ең үздік екі командасы А және Б тобында үздік құрынан танылған шабандоздар бүгінгі бәсекеде кездесіп отыр. Датқа Момыновты көріп отырсыздар. Серкені толығымен тақымына басып алғандығын. Датқа Момынов бұл азамат 1987 жылы дүниеге келген, Жамбыл ауданы Айша Бибі ауылының тумасы. Негізінен жастар арасындағы чемпионатта бұл азамат көзге түсіп, өте бір мынау Қырғызстанда Ұрмат Мұсаев атты мықты шабандоз болатын болса, соның тактикасы осы көбіне сол азаматтың көзін көрген мықты азаматтар осы Ұрматтың керемет тәсілдерін осы датқа моменттан анық байқауға болады дейді. Ортадағы жекпе-жек сайысын көріп отырсыздар. Лазерді тақымдаған Әбуғали Әбжаппаров, сонымен қатар Бақтыбай Шырынқұлов 1981 жылы туған, Сайрам ауданы Жанаталап ауылының тумасы. Ақбақай атты арғымақ тақымдаған шабандоз Көкпардан халықаралық дәрежедегі спорт шебері, бірақ Бақтыбайдың бұл жолы әдісі дұрыс болмаған сияқты. Қарсыласы серкені бірінші алып кетті. Қазір байқап қарасаңыздар, әулета Көкпар командасы шабандоздары есепті еселеді. Есеп 0-2. Ерлан Жұмасаев Әбуғалидің тақымындағы серкені алған бойда қазандыққа қарай бет алған Ерлан Жұмасаев арман қара атты арғымақты тақымдаған шабандоз өте мықты ойын өрнегін көрсетті. Арман қара бұл өте сондай таза қанды, өзі желмен жарысқан жүйрік. Ерланның өзіне нағыз лайықты тұлпар екендігін көріп отырсыздар. Өте ұшқыр. Байқап қарасаңыздар, ешбір қорғаушы мынау құлагер Көкпар командасының шабандоздары қуып жете алмай қалды Ерлан Жұмасаевқа. Есеп 0-2. Қазір серке кіші шеңберге тасталынды. Шабандоздарға берілген уақыт 1 минут. Абылайхан Нышанбек жас шабандоз қазір серкенің тақымына басты. Абылайхан Нышанбек 1994 жылы туған бұл азамат. Енді қараңыздар, қандай тамаша қарымта қарсылығын көрсетіп серкенің тақымына басып алған бойы Бағлан Шырымбаевқа бермей қойды. Бұл да тақымның мықтылығы. Қазір серке
үлкен шемберге тас салынады. Себебі ойын алаңы сыртына шығып кеткеннен кейін серке қазір жекпе-жек сайысы ұйымдастырылады. Кім шығар екен? Көрейік. Темірхан Айтбаев пен Нұрдәулет Момынов. Нұрдәулеттің астындағы ракетаны қарасаңыздар, қандай тамаша. Мінекей ағылшын әрі мынау Буденный тұқымының шыққан аралас тұлпар. Көбіне осы негіз осы Нұрдәулет Момыновтың астындағы ракета тарғымақ басында осы көкпарға дейін қырғыз мемлекетінде жүрген кезінде бәйге шапқан арғымақ екен. Өте ұшқыр. Кейінгі жылдары мынау аяғы жарамағаннан кейін бәйгеге осы көкпарға араластырыла бастапты. Шабуылшы қызметін атқарады, әрі байқап қарасаңыз қорғаушы кезінде де тамаша тактикаларды қолдануына егесінің көмегін тигізіп жатыр. Сонымен қатар мынау жекпе-жек сайысында да тамаша әдістерді жасай білді. Бұл аттың шеберлігін, мықты екендігін анық байқауға болады. Серке қазір құлагер көкпар командасының шабандозын тақымында. Қазандыққа жақындаған сәті, Еркебай Омарбек тура көлденеңнен тұрып алып қарсылық танытқан Әбуғали Әбжаппаровты көріп отырсыздар. Сергенің қазандыққа түспеуіне ұмтылып жатқан шабандоздардың тартысы, мына тартыс қандай қызықты өтіп жатқандығын өздеріңіз де көріп отырсыздар. Күннің ыстығына қарамастан аттың дайындығын жақсы қолға алған жігіттер өте тамаша ойын өрнегін көрсетіп жатыр. Қазір Темірхан Айтбаев әлде осы серкені ешкімге бермеген. Бұл шабандозда өте қарулы шабандоз. 1982 жылы туған Темірхан Айтбаев Төлеби ауданы Ұзынарық ауылында дүниеге келген. Тұлпары Байторы. Сол Байторының көмегімен Азия чемпионатында көкпардан талай мықты әдістерді жасай білді. Сонымен қатар Темірхан Айтбаев сол көкпардан Астана қаласында өткен Ашық Азия чемпионатында бір ұпайда еленген шабандоз. Бұл азамат енді салым салмай қайтпайтын азаматтардың бірі ғой. Енді сол әдісті бұл жолы жасай алар ма екен, соны байқайтын боламыз. Мінекей қазір қазандыққа жақындаған сәті, бірақ әулиеатаның қорғанысы бұл өте тамаша. Қазір атамекен Рүстемовті көріп отырсыздар. Серкені тақымына басуға әрекет еткен, өкінішке орай тақымынан түсіріп алды, басып үлгере алмай қалды. Қорғаушы қызметін атқаратын Ақтамекен қайта Темірхан Айтбаевтың серкені тақымына басып алуына мүмкіндік жасап бергендей. Қазір Темірхан Айтбаев мінекей Еркебай Омарбектің көмегімен бірлесіп қазандыққа қарай бет алды. Тұлпарын тізгіннен тартып алға шығуына мүмкіндік жасап жатқан Еркебай Омарбекті көріп отырмыз. Бірақ қорғаныстың мықтылығының арқасында Темірхан Айтбаев серкені тақымына басып алғанымен қазандыққа командалық әріптесі қазандықтың тура ортасына түсіре алмай жатыр. Ғалымжан Ақыловты көріп отырмыз. Серкені жылып алып кетіп ойын алаңы сыртына шығып кеткендігін. Қазір ортада жекпе-жек сайысы. Кімнің бағы жанар екен байқап көрелік. Қадірменді көрермен, бүгінгі финалдық бәсекеде кім жеңіске жетер екен? Ақбидайыл спорт ойындарының жеңімпазы қай команда болар екен? Бірге отырып тамашалайық. Бүгінгі бәсеке өте тартысты бәсеке. Есеп 0-2. Осыменен бірінші бөлімде аяқталды. Ойынның бірінші кезеңі 0-2 есебімен әулиеата көкпар командасының шабандоздары әзірге алда келе жатыр. Мінекей Бағлан Шырымбаев пен Нұрдәулет Момынов ойынның 3-ші минутында есепті ашпақ болған, бірақ әдісі дұрыс болмай қалды. Кейінірек сол қателікті дұрыстаған Бағлан Шырымбаевты көріп отырсыздар. Ойынның 10-ші минутында есепті ашты. Одан кейін ойынның 15-ші минутында Ерлан Жұмасаев есептеседі. Қадірменді көрермен, назарларыңызда көкпардан Ақбидайыл спорт ойындары. Бүгінгі бәсеке финалдық кездесу. Оңтүстік Қазақстан көкпар командасы мен әулиеата командасының жігіттері ортада өнерлерін көрсетуде. Есеп 0-2. Байқап өздеріңіз көрдіңіздер. Ойынның бірінші кезеңінде Бағлан Шырымбаев пен Ерлан Жұмасаев есепті ашып, Ерлан Жұмасаев есепті 2-0-2 жеткізген болатын. Қазір Серке Манарбек Дүйсенбиевтің тақымында
Манарбек Дүйсенбиевті де жақсы білесіздер. Бұл азамат Манарбек Дүйсенбиев 1976 жылы дүниеге келген. Оңтүстік Қазақстан облысы Түлкібас ауданының тумасы, Самұрық атты арғымақты тақымдаған шабандоз. Өте мықты талантты қорғаушылардың бірі. Азия чемпионатында көкпардан бұл азамат қорғаушы қызметін өте тамаша орындай білді, тамаша тактикаларды ұйымдастырыла білді. Соның арқасында біздің команда жеңіске жеткен болатын. Әсіресе түрлі қиын сәттерде қырғыздың жігіттері жерлестеріміздің қазандығына серкені салуына сәл бір мүмкіндік туған қауіптерді осы Манарбек Дүйсенбиевтің көмегімен қауіп сейілген болатын. Бұл азамат өте тактиканы жақсы білетін азамат, сол себепті қорғаушы қызметін көбіне осы команданың капитаны Нұрдәулет Момынов осы азаматты қазандықтың түбіндегі қарбалас сәттерде додалар кезінде араластырады. Қазір ортадағы жекпе-жек сайысында байқап көрдіңіздер, әулие атаның жігіттері қайта серкені тақымына басып алған болатын, бірақ құлагерлік Ералы Тойшиев қазір серкенің толығымен тақымына басып алған сәтін көріп отырсыздар. Қазандыққа қарай беттей шауып бара жатқан сәті Ералы қалай қалар екен? Енді бұл шабандозға тоқтала кетер болсақ, 1980 жылы туған шабандоз, Сайрам ауданы Ақтас ауылында дүниеге келген. Астындағы күрең тұлпары көбіне осы мынау қалың додаларда ортаны жару үшін, шабандозға мол мүмкіндік беру үшін, сонда бір әдістерді қолдану үшін осы көбіне осы күрең тұлпарымен шығады Ералы Тойшиев. Қазір байқап қарасаңыздар, Темірхан Айтбаевқа серкені көтерткізіп жіберді. Темірхан Айтбаев қазір қазандыққа қарай беттеген сәтін көріп отырсыздар. Жеке дара жақындаған сәті, Темірхан Айтбаев тамаша қазандыққа серкені лақтырды. Есеп 1-2. Оңтүстік Қазақстан көкпар командасының шабандозы Темірхан Айтбаев ойынның 23-ші минутында есепті 1-2 жеткізді. Тұлпары Байторы Төлеби ауданы Ұзынарық ауылында дүниеге келген азамат. Тамаша. Бескені тартатын серке Темірхан үшін түкті емес. Байқап қарасаңыздар, бір қолымен серкені лақтырған бойы қазандыққа әдемі түсіре білді ортасына. Сонымен қатар бұл шабандоз жайында айтар кетер болсақ, Темірхан көбіне тек қана осы командалық бәсекелерде ғана емес, сонымен қатар жаппай көкпарларда үлкен мың атқа дейін шабатын бәсекелерде қалың доданың ортасынан серкені алып шығатын азамат. Бұл өте тактиканы жетік меңгерген, сондай әдістерді жасай білетін азамат. Сол үшін осы азаматқа көбіне лақабаты да бар. Көкпардың арасында осы той көкпарларда, жаппай көкпарларда көбіне ауыл арасындағы ағалар қошқар деп атайды екен. Қазір мінекей датқа моментті көріп отырсыздар. Датқа Момынов есеп ашылғаннан кейін кіші шеңберге тасталған серкені бірінші болып көтерген бойда қазандық тақымына серкені тамаша басып алған сәті қазандыққа беттей шауып бара жатыр. Қорғанысты көріп отырсыздар Еркебай Омарбекті, бірақ қазір Жұлдызхан Тайырбековке серкені алмастырды. Жұлдызхан Тайырбеков қалай қылар екен? Жұлдызханға командалық әріптесі датқа Момынов қайта көмекке келді, өзі араласты. Тұлпарын тізгінінен тартып алдыға шығуына мүмкіндік жасап жатқан сияқты Жұлдызхан Тайырбеков. Байқап қарасаңыздар, бұл жолда сол тақымына басып алған. Негізгі тактикасы тақымы сол жағы өте мықты. Ғалымжан Ақылыпты көріп отырсыздар, қандай тамаша қорғаныстарды ұйымдастырып жатыр. Құлажан Тоғайбаев қазір командалық әріптесіне көмекке келіп, серкенің тақымынан суырып қазандыққа лақтыруға мүмкіндік жасап жатқан сияқты. Қазір байқап қарасаңыздар, Арман Қаран тақымдаған Ерлан Жұмасаев қайта қазандыққа жеке дара алдыға қарай шықты. Буллит әдісін жасамақ болды, өкінішке орай Шымкенттің шабандозы серкені жұлып алған екен. Тілләс Сүлейменов. Қазір серке
ойын алаңы сыртына шығып кетуіне байланысты ортадағы шеңберден басталды. Байқап көрейік, бұл жол кім шығар екен? Әбуғали Әбжапаров шықты. Ерал Тойшиев пен Лазер. Лазерді барлықтарын жақсы білесіздер. Өте тамаша, мықты арғымақтардың бірі. Осы көкпар бәсекесінде әлем елдері, осы барлық ел көкпарды ойнайтын болса, осы жекпе-жек сайысын Лазерге тең келер ешкім жоқ шығар әзірге. 20 жасқа жақындап қалған арғымақ әлі тың, мықты әдістерді жасауға шабандозға көмегін тигізе алады. Өздеріңіз қазіргі ғана байқап қарадыңыздар, мына жекпе-жек сайысында Әбуғали Әбжапаров еш қиналмастан Серкені тақымына толығымен басып алды. Енді қазір командалық әріптестер көмекке келу керек. Нұрдәулет Момынов байқап отырмыз. Қазір Серкені командалық әріптесінен алмақ ойы бар. Ракетаның көмегімен. Бірақ Әбуғали Әбжапаров әзірге ешкімге Серкені беретін түрі жоқ. Толығымен тақымына басып алған. Қазір мына жерде ортаны жармақ ойы бар Нұрдәулет Момынтовтың. Егер де тура сол қалың доданы жарып өтетін болса, есеп еселеніп кетуі әбден мүмкін. Сондай тактиканы көбіне жасай біледі бұл шабандоздар. Қазір Серкені алмастыруы тиіс. Мінекей қазір командалық әріптесі жақындаған сәтін көрдіңіздер, бірақ қорғанысында күштілігін анық байқап отырсыздар. Жақындататын түрі жоқ. Бірақ Әулет Әкөкпар командасының шабандоздары суырылып шықты. Тұлпарын тізгіннен тартып алған Нұрдәулет Момынов Әбуғалидің қазір Серкені көтеріп алмақ ойы бар. Абылайхан Шамбек, сонымен қатар Шымбұлат Айдуғанды қазір алдап өтті. Мінекей қазір Нұрдәулет Момынов Серкені тақымына басып алды. Нұрдәулет қандай әдісті жасар екен? Ракета. Қазір Нұрдәулет Момынов командалық әріптесіне Серкені алмастырды. Құлажан Тоғайбаевты. Құлажан Тоғайбаев қалай қалар екен? Қазір мінекей тура қазанның түбіне жақындаған сәті. Қорғаныс өте мықты. Қорғаныстың мықтылығы қаншама қазандықтың тура түбіне келіп есепті еселеуге мүмкіндік болды, бірақ сол әдістерді жасатқызбай жатқан сәттерін анық байқап отырсыздар. Атамекен Рүстемов қазір командалық әріптесіне көмекке келген тұлпарын тізгіннен тартып алға шығуда мүмкіндік жасап жатыр. Құлажан Тоғайбаевты да анық байқап отырмыз. Құлажан Тоғайбаев бұл өте дарынды, тамаша әдісті жақсы меңгерген шабандоздың бірі. Қарагер арғымақ тақымдаған шабандоз Серке тақымынан түсіп қалды. Қазір ұмтылу керек жігіттерге. Серкен әлі толығымен тақымына басылмай жатыр шабандоздар. Жоқ, бұл жолы қайта Құлагер көкпар командасының ілгіш шабандоздары жерден көтерген екен, бірақ тақымына бас алмай қалыпты. Қазір Датқа Момынов Серкені бірінші болып көтерді жерден. Датқаның әдісі қандай болар екен? Қорғанысының мықтылығы ойын алаңы сыртына шығарып жіберетін түрі бар. Қазір байқап қарасаңыздар, қос бүйірінен келіп қыспақ қалып сырып шығарып жібермекші. Еркебай Омарбек, сонымен қатар Нұржігіт Мырзабаев, екеуі екі жақтан келіп Серкенің көтерткізбейтін түрі бар. Серке ойын алаңы сыртына шығып кетті қайта. Қазір ортада жекпе-жек сайысы. Бәсеке өте тартысты өтіп жатқандығын өздеріңіз де көріп отырсыздар. Енді финалдық бәсеке болғаннан кейін жігіттер бар мүмкіндіктерін ортаға салатын болады. Бақтыбай Шырынқұлов пен Әбуғали Әбжапаровтың арасындағы тартыс. Әбуғали Серкеге мінекей бірінші болып ұмтылды. Серкені әттеген ай сирағынан ұстаған еді, бірақ толығымен тақымына баса алмай қалды. Мінекей бұл жолда бірінші болып Әбуғали Әбжапаров Серкені көтерді. Оң тақымына басты. Екінші жағынан Құлагерлін
шабандоздар жармасып тақымына толығымен басып алуға мүмкіндік бермеді. Анығын айту керек, қорғаныстың мықтылығы құлагер көкпар командасын шабандоздар тамаша тактикаларды қолданып жатыр. Соның нәтижесінде бірнеше рет мынау әулета көкпар командасын шабандоздарына есепте сөйлеуге мүмкіндігі болған болатын, бірақ қорғаныстың күштілігі сол әдістерді жасауға ешбір мүмкіндік бермей жатыр. Сондай әдістерді жасауға жол да бермей жатыр. Керек десеңіз қақпайлап тұрып алады алдынан, сол әдістерді жарылмай қалуға жатқан сәттерінде анықтауға болады. Қайта Серке ойналан сыртына шығып кетті. Ортада жекпе-жек сайысы. Есеп 1-2 қадірменді көрермен. Ұпай тура осылай аяқталатын болса, осы есеппен әулета көкпар командасының шабандоздары жеңіске жету әбден мүмкін. Қазір енді байқап көретін боламыз. Бақтыбай мен Құлажан Тоғайбаевтың арасындағы тартыс. Мінекей қазір Құлажан лазерді тақымдаған Құлажан толығымен Серкенің тақымына басып алды. Қазір командалық әріптестерін күтіп байқайтын болады. Нұрдәулет Момытты көріп отырмыз, көмекке келген Жұлдызхан Тайырбеков сонымен қатар екеулеп келіп, мінекей қазандыққа лақтырған сәті Серкені тамаша. Есеп 1-3. Нұрдәулет Момыновты көріп отырсыздар, қадірменді көрермен. Құлажан Тоғайбаевтың Серкесін екеулеп келіп бірге лақтырды. Жұлдызхан Тайырбеков те көмекке келген екен. 1979 жылы туған шабандоз, қуанышында шек жоқ. Енді қарсыластарын тамаша әдістің арқасында мынандай салыммен алдап өтіп барып Серкені лақтыру, шиіріп лақтыру, бұл жігіттердің шеберлігі. Қараңыздар, қандай тамаша. Жұлдызхан Тайырбеков сонымен қатар Құлажан Тоғайбаев, Нұрдәулет Момынтың бірлескен салымын анық байқауға болады. Серкені шиіріп тұрып екеулеп лақтырған екен. Тамаша жігіттер. Бүгінгі бәсекеде есеп еселенді. Ойын 34-ші минутында. Есеп 1-3. Әулеталық жігіттер алда келе жатыр. Кішімберде Серке. Бағлан Шырынбаевты көріп отырсыздар. Серкені бірінші болып көтермек болды, бірақ әттеген ай сәл Серке ауырлық етті ма, толығымен тақымына бас алмай қалды, бірақ датқа Момыновты көріп отырсыздар. Кішімберден көтерген бойы толығымен тақымына басып алды. Датқа Момынов қазір қазандыққа қарай беттей шауып бара жатыр, бірақ қайта алдын қақпайлаған құлагердің жігіттері шабуылға шығуына мүмкіндік бермей жатыр. Датқа Момыновпен таныс болыңыздар. Бұл азамат 1987 жылы дүниеге келген. Жамбыл ауданы Айшабиба ауылында, қазіргі күні осы Тараз қаласында тұрады. Көкпар десе ішкенасын жерге қойған азамат, осы ұлттық өнерімізді отбасымен ұлықтап жүрген азаматтың бірі. Әкесі Ағабек ағамызда әлі күнге дейін осы көкпардан өтетін ұйымдастырылатын бәсекелердің біреуінен қалып көрген емес. Қазір ортада қайта жекпе-жек сайысы. Асланбек пен Құлажан арасындағы тартыс тамаша. Қоспырдей команданың мықты деген шабандоздары ортада өнер көрсетуде. Қазір қай шабандоздың білегі күшті екен байқап көрелік. Тартыстың қыза түскен сәті мына Асланбектің Серкеге жармасқанын қараңыздаршы. Бірақ Құлажан Тоғайбаев әттеген ай тақымына басып үлгер алмай қалды. Құлажан Тоғайбаев бұл азамат Жамбыл облысы Жуалы ауданында дүниеге келген, Дихан ауылында. Ал Асланбек Сайдулла болса Қазығұрт ауданы Тұрбат ауылының тумасы. Көкжал атты арғымақпен көбіне өнер көрсетеді. Көкжалдың көмегі өте көп болып жатыр бүгінгі бәсекеде. Қазір байқап отырсыздар, Серке қайта ойналған сыртына шығып кетті. Ортада жекпе-жек сайысы. Бұл жолы кім шығар екен? Асланбек пен Құлажан қайта.
Енді Асланбектің астындағы арғымақ Құлажанның астындағы лазерден асып түсе алмай жатқандығы анық байқалып тұр. Себебі енді жекпе-жек сайысына дайын емес. Ал енді лазер енді осы тек қана жекпе-жек сайысында өнер көрсететін арғымақ болғандықтан тактиканы тамаша қолданып жатыр. Қазір мінекей Серкені бірінші болып көтермек болды. Құлажан тағы да мінекей Серкеге еңкейген сәті. Қазір толығымен тақымына басып алу керек. Тамаша. Қазір шабуылға шығады. Қандай әдісті жасар екен? Байқап көрелік. Асланбектің бұл жолы болмады. Жұлдыз Жамбады жекпе-жек сайысында. Тамаша тактиканы қолданып кеткен Құлажан. Тоғайбаев қайта Серкен тақымынан түсіріп алды. Сәл күші аздық етіп жатыр ма? Әлде қарсыластарын қорғанысы өте күшті ма? Құлажан тақымына басқан бойы шабуылға шыға алмай жатыр. Соны анық байқап отырмыз. Мінекей көкпарда түрлі жағдай болады. Аттан сүрініп құлап жатқан шабандоздар қайта ойынға араласады. Бұл енді өте мықтылармен жүректі жігіттердің бәсекесі болғандықтан түрлі жағдай болуы мүмкін. Шабандоздар жақсы шыдай білуі тиіс. Қазір құлагерлік шабандоздар Серкені тақымына басып алған сәтін көріп отырмыз. Бірақ Жұлдызхан Тайырбеков шабуылға шығартқызбайтын түрі бар. Әттегенай Балан Шырымбаев атынан құлап түсті. Қазір мына жерде ойын төрешісі, ортадағы төреші Қуанышбек Құрамаев ойын тоқтатып, Бақтыбай Шырынқұловтың Серкені тақымына басып беріп, тура сол жерден бәсекені жалғастырды. Себебі ойын ережесіне сәйкес аттан құлап түскен шабандоздың тақымына Серке бастырылып беріледі. Бұл енді ережеге сай. Мінекей қазір тағы қандай тамаша мүмкіндік болды құлагер көкпар командасының шабандоздарына Сергейдің салуына. Бірақ қорғанысы өте мықты. Осымен кездесуде аяқталды, қадірменді көрермен. Бұл бәсекеде әулиеата көкпар командасының жігіттері жеңіске жетіп отыр. Байқап көрдіңіздер қандай тартысты бәсекеде Жамбылдың жігіттері жеңіске жетті. Есеп 1-3. Асқан шеберлікпен жеңіске жеткен Жамбылдың шабандоздарын құттықтаймыз. Жеті дүркін ел чемпиондары, еліміздегі көшбасшы команданың бірі, азулы қарсыластары оңтүстік көкпар командасының құлагер шабандоздарын ойсырата ұта білді. Тамаша тактиканы қолданды. Ойын төрешісі Қуанышбек Құрамаев осы бәсекені тамаша жүргізіп, өзінің әділ бағасын бере білді деп ойлаймыз. Есеп 1-3. Әулиеата көкпар командасы осы Ақбидай спорт ойындарында жеңіске жетіп отыр. Құттықтаймыз. Енді қадірменді көрермен, осыменен Ақбидай спорт ойындары өз мәресіне жетіп отыр. Келесі аптадан бастап Қазақстан ұлттық арнасы мен Қазспорт телеарнасы назарларыңызға көкпардан Нәби Момынов атындағы халықаралық турнирдің бәсекелерін ұсынатын болады. Өте тартысты бәсеке. Құрамында Қырғызстан Ойқайын көкпар командасы қатысқан бәсекені толығымен назарларыңызға ұсынатын боламыз. Ал мынау ойынның режиссерін қайталап беру көріністері. Тартысты бәсекеде түрлі жағдайлар болады. Сол көріністерді өздеріңіз байқап көріп отырсыздар. Жүректі де білекті жігіттің сұлтаны, жігіттің сырттан ойтын бәсекеде әулиеаталық жігіттер жеңіске жетіп отыр. Шын жүрегімізден құттықтаймыз. Ал қадірменді көрермен, мен сіздермен келесі аптаға дейін қоштасамын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, көкпарда тұлпарымыз сүрінбесін ағайын.